Қайырлы күн, құрметті көрермен, бақ өкілдері, назарларыңызда Астана қаласы коммуникациялар қызметінің онлайн баспасөз мәслихаты. Құрметті көрермен, бақ өкілдері, естеріңізге салып өтеміз, біздің ғаламтордағы әлеуметтік желілерге өздеріңіздің туындаған сауалдарыңызды жолдасаңыздар болады. Біздің бүгінгі баспасөз мәслихатының тақырыбы Қазақстан ұлттық Дельфи ойындары тақырыбы аясында өтпек. Бүгінгі баспасөз алаңының құрметті спикерлері Ақерке Ақтайқызы Жұманбаева, Астана қаласы мәдениет басқармасының мәдениет және өнерді дамыту бөлімінің басшысы. Одан кейінгі спикеріміз Құралай Түспекова, ұлттық Дельфи комитетінің директоры, халықаралық Дельфи комитетіндегі Қазақстан Республикасының өкілі. Құрметті спикерлер, алаңымызға қош келдіңіздер. Алғашқы сөз кезегі Ақерке Ақтайқызы, өзіңізде. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері және брифингке қатысушылар. Қазақстан ұлттық Дельфи ойындары туралы ақпараттық мәліметтерді ұсынуға рұқсат етіңіздер. 13-17 қыркүйек күндері елордамызда Silkway Creative Games 14-ші ұлттық Дельфи ойындарына қатысу үшін еліміздің өңірлерінен жас дарындар жиналып бақ сынамақшы. Дельфи ойындары бұл мәдени мұраны сақтаудың, жас таланттарды іздеудің және қолдаудың, жас ұрпақты эстетикалық тәрбиелеудің, жеке тұлғаның рухани қалыптасуына көмектесетін, мәдениет аралық диалог пен мәдени дамудың тиімді құралы болып табылатын жас өнер мамандарының кешенді жарыстары. 2023 жылы 30 сәуір мен 5 қыркүйек аралығында ұлттық Дельфи ойындарының комитеті өңірлік іріктеу турларын өткізді. Оның қорытындысы бойынша еліміздің облыстарының үздіктері айқындалып, Қазақстан Республикасының ұлттық Дельфи ойындарына қатысу үшін өңірлік құрамалар қалыптастырылды. Биыл ұлттық ойындар Қазақстанда 14-ші рет өткізіледі, ал Астанада бұл ауқымды іс-шара 4-ші рет ұйымдастырылмақшы. Ойындар 15 және 10 және 16-25 жас санаты аралығында және 14 конкурстық номинация бойынша өтеді. Айтып кететін болсам, фортепиано, скрипка, академиялық ән айту, халық аспаптары, халық әні, халық биі, заманауи би, фотография, киім дизайны, көркем оқу, театр өнері, бейнелеу өнері, сәндік қолданбалы өнер, ім-шара тілінде ән айту. Еліміздің 17 облысынан 500 қатысушы келеді деп жоспарлануда. Яғни 500 балапандар осы Астанаға келеді деп жоспарлануда. Ұлттық Дельфи ойындарының жеңімпаздары 2023 жылғы 6-10 қазан күндері Қырғыз Республикасының Бишкек қаласында өтетін халықаралық Дельфи ойындарында өнер көрсетуге мүмкіндік алып, еліміздің атын асқақтатады деп сенеміз. Ойындардың қазылар алқасының құрамында еліміздің әр өңірінен келген көрнекті мәдениет қайраткерлері де бар. Дельфи ойындары талантты жастар үшін ең тұрақты жобалардың бірі. Көп жылдық тарихы мен сапалы нәтижесі бар әлеуметтік жоба. Бұл іс-шара Астана қаласының әкімдігінің қолдауымен іске асырылуда. Рахмет, құрметті Ақерке Ақтайқызы. Келесі сөз кезегі ұлттық Дельфи комитетінің ресми өкілі Құралай Түспекова. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Біріншіден алтын уақытымызды бөліп, бүгінгі біздің жобамызға, әсіресе шығармашыл жастарға көңіл бөлгеніңізге көптен көп рахмет айтқым келеді. Ал енді ойындарымызға көшетін болсақ, биылғы маусымның басты ерекшелігі ұлттық Дельфи комитетінің қазылар алқасы көшпенді форматта іріктеуді өткізген. Біз керуенмен 14 өңірімізді аралап, жастардың талантын бағалап, 500 дарынды жасымызды осы Астана қаламызға бүгінгі күнде күтіп отырмыз. Енді бүгін, яғни 13-ші күні, ойынның бірінші күні Астана қаласына қазір 100 бала келіп отыр. Маңғыстау, Атырау, Ақтөбе, Солтүстік Қазақстан облысының өкілдері қазір сіздермен кездесуге дайындалып жатыр. Тағы бір ерекшелігімізді айта кететін болсам, ол биылғы 14 номинацияның арасында біздің ерекше жандарға арналған ім-шара тілінде ән айту номинация бойынша айта кеткім келеді. Биылғы маусымда 25 бала жеңімпаз атанып, өңірлік іріктеуден Астанаға келіп отыр. 7 өңірімізден ол балалар осы керемет, қызықты
ерекше өнердің өкілдері десем де болады. Өйткені ім-шара тілінде ән айту ол жаңағы кәдімгі фонограмма жүріп жатқан кезде балалар, есту қабілеті бұзылған балалар сол әннің мағынасын, сол әннің көрігін халыққа жеткізу білу керек. Келесі ерекшелігімізге тоқтайтын болсақ, биыл өңірлерден 49 қазылар алқасының мүшесі келе жатыр. Ол Қазақстанның 17 регионының өкілдері. 14 номинация бойынша 4 аланда, осы 4 күннің ішінде 4 аланда жұмыс жасап, біздің жас дарындарымызды бағалайтын болады. Номинациялар өтетін аландарды ата кетейін. Ол біріншіден Жастар сарайы, салтанатты ашылу өтетін аланымыз. Бұл салтанатты ашылу ертең, яғни 14 қыркүйек күні сағат 19:00-де басталады. Барлықтарыңызды шақырам, келіп біздің жастарымызды қолдаңыздар. Екінші біздің аланымыз ол Рахмадиев атындағы мемлекеттік филармония. Бұл аланда 7 номинация, бұл алан 7 номинация қабылдайды. Олардың арасында скрипка, фортепиано, академиялық ән айту, бейнелеу өнері, киім дизайны деген номинациялар өтеді. Сондықтан 15-16 қыркүйек күндері келіп, жаңағы балалардың жарысын тамашалайтын болсаңыз, есігіміз ашық, күтеміз сіздерді. Үшінші аланымыз ол оқушылар сарайы, Утемисов атындағы оқушылар сарайы. Бұл сахнада Қазақстанның 6 жас театр келіп қатысады, сайысқа түседі. Өздерінің керемет шығармашыл ойларын жеткізеді сіздерге. 6 спектакль тамашалауға болады. Ал енді 4-ші алан Әл-Фараби атындағы оқушылар сарайы. Бұл аланда бізде халық аспаптары, халық әні және хореографиялық өнермен халық би номинациялары өтеді. Рахмет, құрметті Құралай ханым, құрметті көрермен, бақ өкілдері, сіздер баспасөз мәслихатының соңына дейін өздеріңіздің туындаған сауалдарыңызды жолдасаңыздар болады. Бізге келіп түскен сауалдар легі Құралай ханым тікелей өзіңізге жолданады. Алғашқы сұрақ: халықаралық Дельфи ойындары биыл Бішкекте өтеді екен. Біздің елімізде халықаралық ойындарды өткізуге мүмкіндік бар ма? Әрине бар. Қазақстан Республикасы халықаралық ойындарды 2 рет қабылдады. Осы Астана қаламызда, елордамызда 2006 жылы және 2012 жылы халықаралық Дельфи ойындары өткен. Рахмет, келесі кезекті сұрақ: қазан айында Қырғыз Республикасында өтетін халықаралық Дельфи ойындарына Қазақстанның атынан қанша қатысушы барады, сонымен қатар қанша номинация болады? Биыл 16-шы халықаралық жастар Дельфи ойындары Бішкек қаласындағы 10 номинация бойынша өткізіледі. Қазақстан Республикасының құрамасы қазіргі міне жатқан ұлттық Дельфи ойындарының жеңімпаздарының 75 жеңімпазымызды құрамасына енгізіп апаратын боламыз. Рахмет, келесі және соңғы сұрақ: басталғалы жатқан ұлттық Дельфи ойындары қатысушыларының өнерлерін елордалықтар қалай және қай жерлерде тамашалай алады? Сонымен қатар кіру тегін бе? Кіру әрине тегін, барлықтарыңызды күтеміз. Осы жаңа айта кеткендей 4 алаңымызда жаңағы 14 номинация өтеді. 15-16 қыркүйек күндері конкурс, 2 конкурс күндері сағат таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін, 19:00-ге дейін тамашалай аласыздар. Сонымен қатар қосып кетейін, жалпы бұл ұлттық Дельфи ойындарын көру үшін сіздер жаңағы айтып өткен, Құралай ханым айтып өткен 4 алаңға тегін кіре аласыздар, және толық ақпаратты Астана қаласының мәдениет басқармасының әлеуметтік парақшаларында да көрсетілген. Сол жерде уақыттары да, алаңдар да көрсетіліп тұрады. Сұрақтарыңыз болса, сол парақшада, сол әлеуметтік салаларда көрсеңіздер, қойып көрсеңіздер болады. Рахмет, құрметті Ақерке Ақтайқызы, құрметті Құралай ханым, бүгінгі алаңымызға келіп сауалдарымызға жауап бергендеріңіз үшін зор алғысымызды білдіреміз, және де жұмыстарыңызға толағай табыс тілейміз. Құрметті көрермен, бақ өкілдері, осымен бүгінге арналған баспасөз мәслихаты тәмам. Келесі көріскенше аман сау болыңыздар.